Саламатсыңдар ма балалар? Бүгінгі тақырымыз тербелістер. Тербелетін шаманың физикалық табиғатына қарай тербелістерді механикалық және электромагниттік деп бөлуге болады. Бірақ тербелістерді сипаттайтын теңдеулердің жазылу формасы да оларды сипаттайтын параметрлер де бірдей. Сондықтан біз алдымен механикалық, содан соң электромагниттік тербелістерді оқимыз. Бірдей уақыт аралығында қайдаланып отыратын тербелістер периодты тербелістер деп аталады. Бірдей уақыт аралығында. Демек, периодты тербелістер деп аталады екен. Тербелісті сипаттайтын параметрлерге мыналар жатады. Бірінші, толық бір тербеліс жасалынатын уақыт период үлкен тарифмен белгіленеді деп аталады. T деп период деп аталады. Өлшем бірлігі секунд. Бір секунд ішінде жасалынатын тербеліс саны тербеліс жиілігі деп аталады. Тербелістегі физикалық шаманың максимал мәні тербеліс амплитудасы деп аталады. Демек, біз осы параметрлерді пайдаланып, тербелістерді сипаттай алуымыз керек екен балдар. Төменде қазір мысалдар есептер келтіріледі. Сонда біз периодын, жиілігін, сосын максимал тербелетін ығысуын табуға қазір кірісеміз. Бірінші анықтап алайық анықтамаларымызды. Енді механикалық гармоникалық тербелістер. Жазып алыңдар балдар. Тақырып механикалық гармоникалық тербелістерден бастаймыз. Жалпы екіге бөлінеді. Ерікті және еріксіз тербелістер. Ерікті тербелістер тербелмелі жүйе тепе-теңдік күйінен шығарылған соң ішкі күштердің әрекетінен жүретін тербелістерді ерікті күштер дейміз. Ішкі күштердің әрекетінен жүреді. Енді периодты түрде әрекет ететін сыртқы күштердің әрекетінен жүретін тербелістер еріксіз тербелістер деп аталады. Физикалық шаманың уақытқа тәуелді синус немесе косинус заңы бойынша периодты түрде өзгеруін гармоникалық тербелістер деп атаймыз. Сонда біздің физикалық шама қарастырылатын уақытқа байланысты уақытқа тәуелді синус немесе косинус заңдылығымен өзгерсе, ондай тербелістерді гармоникалық тербелістер дейді екенбіз. Енді міне мысалы, соның жалпы жазылу түрі. Бұл жерде біз қандай функциямен, қандай тәуелдікпен сипаттап жатырмыз? Косинуспен. Синуспен де жазсақ болады балдар. Оқылады. Оқылуы x-тен x максимум міне xm. Әлі тоқталамыз бұған. Косинус омегаты плюс фи 0 деп оқылады. Енді дененің тепе-теңдік күйінен ығысуы тербеліс тепе-теңдік күйінен максимал ығысуының максимал мәнін амплитудасы деп атаймыз. Мынау балдар. Күйінен максимал ығысуын. Мына жерге балдар мен максимал деп жазсақ болады. Ең үлкен ығысуын біз максимал амплитуда дейміз. Міне xm амплитудасы. xm. xm. Максимал ең үлкен ығысуын белгіленуі. Енді тербелістің циклдық жиілігі деп омеганы айтамыз міне. Тербелістің циклдық жиілігі уақыт косинустың аргументі тербеліс фазасы гармоникалық механикалық тербелістің физикалық шамаларын табуға мысал келтірейік. Енді бұл мынау циклдық жиілігі омега міне. Омега циклдық жиілік балдар. Міне. Циклдық жиілік.
Мынау бастапқы фазасы. Бастапқы фазасы. Ал жалпы біз қазір мысалмен көрсетеміз. Мынау косинустан кейін аргументтің орнында тұрған омега т плюс феноль. Міне, омега т плюс феноль дегеніміз. Бұны фаза дейміз, балдар. Енді мысалмен қарастырайық қазір. Мысал келтірейік міне. Физикалық шамаларын табуға мысал қарастырамыз. Тестерді есептерді шешпестен бұрын мысал қарастырамыз. Материалық нүктенің тербеліс теңдеуі міне дәлірек бір x тен мынандай теңдеумен берілген. X тен 5 косинус пи т плюс пи бөлінген 6 сантиметр. Енді x-іміз ығысу сантиметрмен өлшенеді екен бұл жерде есептің берілуі бойынша. Біз енді нені табамыз, балдар? Бастапқы фазасын, тербеліс амплитудасын, жиілігін, циклдық жиілігін, тербеліс периодын, екі секунд уақыт мезетіндегі ығысуын, жылдамдығын, жылдамдық амплитудасын және үдеуін. Осы ізделінді шамалардың түгел бір-бірлеп нақты тоқтап қазір мысалмен көрсетеміз. Енді осы берілген есепті қайтадан біз бүйтіп өрнектеп берілген деп жазып алайық, балдар. Міне, x тең 5 косинус пи т қосу пи бөлінген 6 сантиметрмен беріліп тұр екен. Енді біз 2 секундтың ішінде максимал мәнін, бастапқы фазасын десек, ол үшін біз не істейміз? Осы берілген теңдеуді жазып аламыз. Жалпы түрін жазамыз бірінші, балдар. Міне, x m косинус пи т балдар қосу пи бөлінген 6 деп жаздым мен. Аппа, жақшан жауап пи т. Енді осы берілген мына осы жалпы теңдеумен берілген теңдеуді салыстырамыз. Салыстырғанда біз былай дейміз, и тұс па тұс жазасындар, балдар. Салыстырғанда x максимум міне оның орнында 5 тұр, косинусқа тұспа тұс косинус тұр. Енді жақшаның ішінде пита, ол міне пита, косинус пита бөл бөлінген 2 дедік па? Қазір, балдар, мынаны біз былай жазуымыз керек еді, жалпы түрін жазуымыз керек еді. Қазір міне жалпы түрін жазамын мен. Омега т плюс фи 0. Енді косинус пи т дейм мен. Пи т нақты берілгені енді бұл нақты. Мынау жалпы формула түрінде еді. Енді бүйтеміз, балдар. Осы жерден салыстырып отырып біз не істейміз? Біз табамыз максимал мәнін табамыз. Естеріңде болсын, теңдеудің мына косинустың синустың алдында тұратын мынау шама әрқашан максимал мәні болады. Мынау максимал мәні болады. Демек біз қазір салыстырып табамыз. Xm міне, балдар, мынау максимал мәні. Xm 5 сантиметр. Не деген сөз? Амплитудасы. Амплитудасы 5 сантиметр екен. Тербелген дене ең үлкен 5 сантиметрге ауытқиды екен. Екінші, бастапқы фазасын табамыз. Міне фенольдің тұсында пи бөлінген 6 тұр бізде. Соны жазамыз. Феноль пи бөлінген 6. Міне болды. Енді бізге периодты тап деп отыр. Периодты табудан бұрын біз период пен циклдық жиіліктің несін табамыз, балдар? Оның тәуелділігін бір-бірімен қандай өрнектеледі екен? 2 пи бөлеміз тыға. Міне осы формуладан біз периодты табамыз қазір. Периодымыз 2 пи менен 2 пи бөлемін, балдар, 2 пи бөлемін
омегаға. Омегаға екі пи формулада өзі өрнекте бар міне. Омеганы міне міне біздің омега тұспа тұс бұл пи міне. Омега пи. Пиді қоямын. Қысқарады 2 секунд. Периоды 2 секунд болды міне. Периоды 2 секунд. Период міне. X максимум таптық. Фенольді таптық. Бастапқы фаза. Периодын таптық. Енді жылдамдық пен үдеу қалды. Периодын тапқаннан кейін балдар, жиілікті де қоса тауып кете салайықшы міне. Жиілік. Бір бөлінген не? Периодқа. Өз ара кері шама. Жиілік пен период. Тең. Бірді екіге бөлемін. Тең. 0,5. Кейде герц деп міне. Герц. Болмаса бір бөлінген секунд деп белгіленеді өлшем бірлігі. Өлшем бірлігі. Болмаса бұны секундтың минус бір дәрежесі деп біз математикада жақсы білеміз. Міне осындай жиілігін де қосып тауып кеттік балдар. Енді жылдамдықты табайық. Жылдамдық дегеніміз, міне жылдамдық дегеніміз ол x-тен бірінші туынды ығысудан міне жолдан жолдың міне орын ауыстырудан міне бірінші туынды аламыз x міне сантиметр өзгеріп отыр ғой содан туынды аламыз енді біз не істейміз қазір v деп жазамыз да мына теңдеуді әкеп қоямыз қандай өрнектен туынды алуымыз керек қандай өрнектен туындалуымыз керек xm косинус 5 косинус биті бөлінген пи бөлінген 6-тан туындаламыз балдар міне жақшаның ішіне алам 5 косинус 5 косинус пи т плюс пи бөлінген 6 міне осыдан туындалам. Туынды күрделі функцияның туындысы. Сонда біздің жылдамдығымыздың туындысы, ай жылдамдығымыз x-тен туынды алдық берілген міне ығысудан. 5-тің өзі болады. Есімізге түсірейік математиканы балдар. 5-тің өзі тұрақты сан. Сондықтан да ол өзгермейді. 5 тұрады міне көбейтіліп. 5 көбейтіліп тұр. Енді мынау күрделі функцияның мына аргументінен туындасақ, мына жерде пи-тан туындалсақ пи болады. Мына пи бөлінген 6 тұрақты, оның туындысы 0 болып кетеді. Сондықтан косинустың туындысы бізде балдар, косинустың туындысы син минус синус минусты қойып қоямын міне алдына. Минус синус и пи-ді әкелемін. 5 пи. Міне, 5 пи, 5 пи көбейтілген синус, міне синус, 5 пи көбейтілген синус, синус пи-ті қосу пи бөлінген 6 болады балдар. Міне, нотты. Пи бөлінген 6 болады. Енді пи бөлінген 6. Енді осы 5 пи, мынау минусы бар. Бұл жылдамдықтың теңдеуі. Бұл жылдамдықтың теңдеуіне біз т тең 2 секундты қоямыз. Себебі бұл жалпы теңдеу. Біз осы жалпы теңдеуге 2 секундтағы мәнін табамыз жылдамдықтың. В тең минус 5 пи. 5 пи минус 5 пи көбейтеміз синустың мәніне міне синус синус пи ғой екіге көбейтеміз секунд 2 пи плюс пи бөлінген 6 пи бөлінген 6 пи бөлінген 6.
Енді осы пи бөлінген 6 тең. Бітеміз, балдар. Мынау 2 пи қосу пи бөлінген 6 болса, ол пи бөлінген 6 мәні деген мәнін ала береміз. Себебі синустың мынау периоды 2 пи деген 360 градусқа 30-ды қоссақ, 30 градустағы мәнін ала береміз. Демек, минус 5 пи синус так синустың 30 градустағы мәнін ой өшіп кетті балдар кешіріңдер синустың 30 градустағы мәнін так не шыққан еді бізде мынаны да өшіріп қоя салайық қайтадан жазатын болдық тез так синустың 30 градустағы мәнін 2-ден 1-ді қоямыз қазір балдар 2-ден 1-ді қоямыз тез ғана қазір қайтадан жазайық так біз периодты таптық мынау герц болатын мына жерде мына ручка икемге келмей жатыр бір бөлінген секунд болды мынау өтір жақша еді балдар так енді біз бұны мен жазып қояйын жылдамдығымыздың мәні бізде минус 5 пи минус 5 пи синус пи-ті қосу пи бөлінген 6 болады. Енді біз пи бөлінген 6 болды. Осыған біз туындалғаннан кейін жазбатым. 2 секундты орнына қоямын. В тең минус 5 пи синус 2 пи плюс екі пи бөлінген 6 балдар. Пи бөлінген 6. Пи бөлінген 6 дағы синустың мәнін қоя алмай. Міне, ручкамыз қайта. Міне, мына екеуінде пи бөлінген 6-ны қойып жіберем балдар. Минус 5 пи синус пи бөлінген 6 тең. Минус 5 пи. 5 пи бұл пи бөлінген 6-та синус 2-ден 1-ге тең. Минус 5 пи көбейтемін 2-ден 1-ге. Мынау 2-ден 1-ге тең болады. Синус 30 градус қой. Демек, бұл орнына сан мәнін қойған кезде пидің 3,14 болып сан мәнін қоятын болсақ, балдар, минус 7,85 сантиметр секунд болады. Пиге 3,14-ті қойып қосамыз, көбейтіп 2-ге бөлген кезде. Енді үдеуін табамыз. Үдеу. А, міне. Енді үдеуіне келдік, балдар. Үдеу. Ол жылдамдықтан туындаламыз. Міне, қараңдар. Жылдамдықтан туындаламыз. Демек, біз мынау. Міне. Мынау В. Осы жылдамдықтың теңдеуінен. Жақшаға алып жазайын, балдар. Минус 5 пи. Синус. Міне. Синус 2 пи қосу пи бөлінген 6-дан туындалайын деп атырым. 6-дан туындалайын деп атырым. Пи бөлінген 6-дан туындалайын. Ол туынды минус 5 пи квадрат. Минус 5 пи квадрат. Мынадан пи болады. Мынаның пи бөлінген 6-ның туындысы. Не болады, балдар? 0-ге тең болып кетеді. Пи минус 5 пи. Питі болды ғой, мына 2 керегі жоқ, бізде пи мынау балдар. Питі. Да, пиді мынадан алдық қой міне. Пи алдына шығып кетті, минус 5 пи квадрат, косинус. Синустың туындысы не балдар? Плюс косинус. Косинус.
pi da kosu pi bölüngen 6 bolat. Pi bölüngen 6. Tiyan. Yendi biz tağı da kosinus 30 gradus tağı mende mi ne jirge jasıp koyamız. Tiyan. Minus 5 pi kvadrat. Baldar kosinus. Yendi biz ne istiyemiz? Ödevdün mi? A, tiyan. Ödevdün 2 sekund tağı mende tabamız. Ödevdün 2 sekund tağı mende tabu için biz tının oranına ne koyamız? 2'ni koyamız yendi. Kosinus. Mine. Pi 2 pi kosu pi bölüngen 6. Yendi 30 kosinustun 30 gradus tağı mänini alamız. Kosinustun 30 gradus tağı mänini beriledi. Minus 5 pi kvadrat kosinus pi bölüngen 6 minus 5 pi kvadrat kosinus 30 gradus kosinus 31 de 73 boladı. Teng boladı mini baldar. Bärin orunda koyatın bolsak minus 5 minus 5 köbeyti 3,14'tü. 3,14'ün kvadratı. Mına pi'di kvadrat tap atırım. Kosinus 30'ımız 1 de 73 tuğrası 3 bölünген 2. Tak 1 de 73. Osunu köbeyti gana koyatın bolsak. Bizde şıgadı baldar 42 de 42 bütün 10'dan 4 jokta balgandar ene mine. Santimetr sekund kvadrat. Mine. Öde sondağı bu jerdegi bizdin логика біздің идеямыз қандай? Біз бірінші тұспа тұс берілген теңдеуді пайдаланады екенбіз. Тұспа тұс жазып максимал мәнін міне бастапқы фазасын омега мәселенің бәрі омегада екен. Омега сол омеганың формуласын пайдаланып периодты, сол периодты пайдаланып біз жиілікті. Енді жылдамдық дегеніміз балдар мынау берілген теңдеуден бірінші туынды алдық міне 5 пи алдына түсті косинустың туындысы минус синус пиді бөлінген 6. Енді келесі бұл мысал осы тақырыпқа енді тақырыптық есептер мен тесттер шығарамыз балдар жазып қойыңдар тақырыптық есептер мен тесттер тақырыптық есептер мен тесттер. Бірінші есеп оқиық. Бірінші есебіміз тербеліс амплитудасы 7 сантиметр. 7 сантиметр. Жиілігі 0,15 герц фазасы. 0-ге тең гармоникалық тербелістің бастапқы фазасы деп атыр балдар мына жерде. Бастапқы фаза бір фазаның бастапқысы айтылып атыр мына жерде. Бастапқы фазасы 0-ге тең теңдеуін жазып графигін сыз дейді. Біз графигіне бағыт-бағдар береміз. Мына жерде бастапқы фазасы. Берілген жазамыз. Міне берілген. Берілгенді жазып үйреніңдер балдар. Мына амплитуданы біз x максимум. Кейде а деп те белгілейді міне балдар. 7 сантиметр. Оны біз метрге айландырып қояйық. 7 метр. Сосын фи 0 бастапқы фаза жиілігі берілген, нью жиілігі міне 0,15 герц. Герц. Бастапқы фазасы 0-ге тең. Табу керек. Міне. Теңдеуді тап деп атыр балдар. Теңдеуін тап деп атырмын. Енді осы теңдеуді табу үшін біз жалпы түрін жазамыз. Бірінші. Енді жалпы түрін жазғанда косинуспен жазайық міне қараңдар балдар. x m косинус омега т. Міне, бұны жаңа формулада көрсеттік. Енді салыс осының ішінен біз осындай теңдеуді іздеп жатырмыз енді. Осы берілгеннің ішінен бізде не бар? Бізде x максимум бар. Міне, қаншаға тең? 0,07.
Бізде не бар? Бізде бастапқы фаза бар, міне, мына 0 міне. Мына 0 бар міне. 0. Енді біз жиілік керек бізге. Жиілікті омегадан аламыз. Біз омеганы міне, омеганы табамыз. Ол үшін омега мен жиілік берілген болғандықтан жиілікпен байланысты формуласын жазамыз. Sonda bizim cihiligimiz 2 pi nu. 2 pi cihiligimiz kança? 0,5. Demek pi de. Yani omega pi ga ten eken. Ornına koyamız endi. Ornına aparıp koyamız. X ten. Ten. Mine x maksimumga 0,07. Köbeytem kosinus mine. Омеганың орнына пи, пи. Т тұра берет балдар, өзгермейді. Т тұрады, міне, бұл аргумент қой міне. Уақытқа байланысты өзгеріс. Қосу, 0, міне, 0 дейміз. Түсінікті болсын жазым. Қайтадан 0-ді тастап кетіп жазатын болсақ, 0,07 косинус пи-ті болады балдар. Жауабы міне осы. Осы біздің жауабы. Так, енді демек бізге омега міне, омеганың формуласын істейді екенбіз, пайдаланады екенбіз. Көбіне омеганы пайдаланамыз. Сондықтан ерекше бітіп жазып қояйыншы балдар міне. Омега. Егер периодпен байланыстырам десеңдер, 2 пи бөлінген т. Ал егер де жиілікпен десе 2 пи нью болады. 1 бөлінгенді нью. Міне осы есте сақтаңдар балдар. Келесі есебіміз енді уақытта. Келесі есеп. Так. Келесі есеп. Екінші есеп. Материалдық нүктенің Материалық нүктенің тербеліс теңдеуі берілген. Материалық нүктенің тербеліс теңдеуі берілген. Енді біз x 5 косинус 5 сантиметр амплитудасын, периодын, жиілігін табамыз. Амплитудасын, периодын, жиілігін табамыз. Ол үшін бірден жаза берейік, балдар мен. X x x косинус омега т плюс фи 0 дейміз. Енді біз астына тус па тус жазамыз міне. 5 косинус пи т Бұл үшінші есеп. Пи-ті қосу фи 0. Демек, амплитуда қаншаға тең? 5. Бұл жерде сантиметр деп көрсетпегендіктен 5 метр болады балдар. Жауабын жазамыз міне. Жауабы. X, M. Шешуі. X, M. Амплитудасы 5 метр. Ай, сантиметр екен міне. Демек 5 сантиметр дейм. Ал периоды қандай? Периодын табу үшін біз омеганың жаңа көрсеткен формуласын пайдаланамын. Сонда омега қандай еді балдар есімізге түсіреміз? 2 пи бөлінген т. Осыдан сен тыны таба бересің міне. 2 пи бөлінген омега. Омега бізде міне пи міне. Омега пи-ға тең. 2 пи. 2 пи. Пи. 2 секунд болды балдар. 2 секунд. Жиілігі. Бірінші есептегі деген балдар. 0,05 секунд. Минус 1 дәреже. Енді. Жиілігін таптық. Болды сонда.
formulanı paydalandık. Üçüncü hesap. Üçüncü hesap. Yani, harmonikalı terbiyelistin tengdeu verilgen. Tengdeu verilgen. Şimdi biz ne isteyemiz? Periodun jiyeligin bastapkı fazasını taba koyamız. Tuğru bitip jazsak baldar. Yani, xm tuspa-tus 0,15. Qaytadan jazıp atırım. 0,6 pi. Üyrendiñder baldar uje dep oylaymın. Kıyınçılığı jok. Aslında men jalpı teñdeu jazam mına. X bul. X maksimum amplituda kosinus omega'dı plus fi 0. Boldı. Endi men osı jerden izdelindi şamalardı taba beremin. İzdelindi şamalardı tabamın. Tak. İzdelindi şamalardı tapsam. Tak. Mine. Yende. Mine amplitudası. Bu jerde santimetre dep erekşe körsetilmegendikten jawabın bulay jazam baldar. X maksimum 0,15 metr. Amplituda ketti mine. Amplitudasını taptım. Periodun tap deydi. Periodu qaydan tabamız mine? Period omega'dan tabıladı. Omega'nın formulasını tağı da jazıp atırım baldar. 2 pi bölüngen t. Periodu tabam osunda. Bizde omega 0,6'a teng mine jerde mine. 0,6'a teng. 2 pi'de 0,6 pi'ga teng mine pi'ni qosa alamız. Vaqt tastaymız qo. 2 pi bölemi 0,6 pi'ga. Baldar mine. 2 pi bölemi nege 0,6 pi'ga. Sonda bölетин болсак, onda pi men pi'ni ne isteymiz? Qısqartamız. Mana qısqartamız baldar. So 0,6 pi bizde bol omega. Period tabu üçin biz 2 pi'ni omega'ga böldük. Mana 2-ni ne isteyiz alamız? 0,6'ga bölemiz. 20-ni neşke bölemiz? 6'ga bölemiz baldar. 20'ni 6'ga bölsek 20 20'ni 6'ga bölüp tez-tez bitip 20 bölemiz 6 3'te 33 3'te 33 sekund degen boldu. Mine tabıladı sonda. Енді период кетті. Міне периодын таптық. Жиілігі. Жиілігін бүйте саламыз міне. Бір бөлінген т ғой бұл. Енді мынаған бөлеміз міне. Бір бөлеміз. Периодымыз міне 20 бөлінген 6. 6 алымына кетсін. 20 бөлімінде қасын. Қысқартамыз. İkevinde 2'ge 10, 0 bütün 10'dan 3 1 bölüngen sekund dep koyam. Jiyiligi ketti. Mine jiyiligin taptık. Bastapkı fazasın pi bölüngen 3 dep bitip belgiley salasındar baldar. Boldı mine. Eş kıyınçılığı jok. Pi bölüngen 3. Mine barlıq şamanı tavıp şıktık. Sonda bizge keregi mine mınau omega'dan taba beredi eken biz periodun omega'nı teñdeuden alamız mine omega bizde mine. Mine omega 0,6 pi. Kelesi esep. Kelesi esep. Endi terbiyelistin fazası. Terbiyelist fazası pi bölüngen 3. Iğısu 1 cm'ge teñ. Fazası pi bölüngen 3'te 1 cm'ge teng bolsa deydi. Eger faza 3 bölüngen 4 bolganda ığısu şamasını tabıñdar deydi. Terbiyelist fazası qaytadan
pi bölüngen так pi bölüngen 3'te faza degenimiz baldar ol buruş faza degenimiz buruş yani faza degenimiz buruş berilgen yazayık mı sinustan keyin kosinustan keyin turatın şamalar olar buruşlar demek onu fi harfimen belgileyimiz fi 1 faza ol buruş bizde pi bölüngen 3'ke teng mi birinci sol kezde ığısu neşke teng 1 santimetrge teng en terbiyeliz fazası fi 2 3 pi bölüngen 4 sol kezdegi ığısuda tabu gerek eken biz mi x 2 mini x 2'n tabamız biz ne isteyemiz kaz jalpı tengdeudi jasıp şığayık x teng x maksimum amplitudası kosinus salı da kosinus omegatı plus fi 0 de nanda terbelistin kosinus ben kosinus oyta ben jazılığın formulasını jazdık yendi bizde mınau faza deyip atalat baldar faza bunu fi deyimiz sol osunun şaması berilip dur sonda birinci 1 santimetr ten xm belgisiz amplitudası sonda kosinus mine al baldar pi bölüngen 3 bolup tur bul 60 gradus kosinus 60 gradusta 2'den 1'ge teng mine kosinus 60 gradusta baldar mine 2'den 1'ge teng 2'den 1'ge teng demek biz 1 teng x m bölümüz 2'ye. Osı yerden x maksimum amplituda 2 santimetre teng eken baldar. Amplituda 2 santimetre. Şimdi osı santimetre amplitudan paydalanıp mına yerge x 2 degen indeksti koyup x'ni tabamız biz x 2 x m x m x m'ge 2'ni koyamız kazır kosinus deyim. Fi 2 bizde kosinus fi 2 x 2 bizde izdelindi şama x m 2'ye teng kosinustun özü 3 pi bölüngen 4 3 pi bölüngen 4 3 pi bölüngen 4 degenimiz baldar mına 3 pi kosinus 3 pi bölüngen 4 degenimiz ol kosinus 135 gradus degen söz baldar x 2 pi bölüngen 4 45 13'ke köbetsek 135 gradus 2 kosinus 135 gradus 135 gradus da minus 4 astı 2 bölüngen 2'ye teng endi tabamız mini osı minus 2 2 2 köbeytemin aldına minus koyam baldar tübrastı 2 bölüngen 2 now 2 men 2 kıskarıp ketetti tübrastı 2 biz tübrastı 2 den 1 bütün ondan 4 santimetr çoğutap şıgatının 4 1 bütün ondan 4 sanın şıgatını bilemiz demek bizden ığısuğumuz santimetr men 1 bütün ondan 4 santimetr таңбасы минус болады. Міне осы шама екен. Келесі есеп. Келесі есеп балдар бізде 5-ші есеп. Енді бұның барлығы типтік есептер, осындай тербеліске келген ұбыту есептері. Дене 4 минутта 60 тербеліс жасайды. Тербелістің периоды мен жиілігі берілген уақыт 4 минут 10 секунд айландырамыз 240 секунд енді тербеліс санын ен әрпімен белгілейміз 60 тербеліс жасапты балдар 60 тербеліс табу керек біз периодты үлкен тмен белгілейміз жиілікті нюмен белгілейміз енді шешуі
Енді біз үлік периодтың анықтама бойынша период дегеніміз бір тербеліске қажетті уақыт. Демек біз уақыт ол бір тербеліске. Бұнда формуламен табамыз. N тербеліс саны T период. Сонда 60 тербеліске 240 секунд кетсе, бір тербеліске қанша кетеді десе, әрине бөлеміз. Сонда 240 бөлемін қаншаға? 60-ға. 4 секунд кетеді екен. Таптық. Жиілігіміз балдар. Жиілігіміз. Период пен кері шама, өз ара кері шама. 1 бөлінген 4. 0,125 секундтың минус 1 дәрежесі. Болды, жауабы шықты. Келесі есеп енді. Амплитудасы 4 сантиметр. Дене 2 секунд период бойы тербеле, дененің тербеліс теңдеуін табуымыз керек балдар. Бұл жерде мынаған көңіл бөліңдер. Берілгенін жазғанда, мына берілгенін жазамыз. Берілгенін жазғанда және амплитудасы дейміз, қайтып белгілеп жатырмыз оны, x max деп белгілеп жатырмыз, 4 сантиметр. Ол 0,104 метр. 0,104 метр болды. Енді осы метрге айландырамыз да. Периоды қанша екен? Периоды бізде. Периоды 2 секунд екен балдар міне. 2 секунд. Периодты үлкен тұрмен белгілейміз. Бір бітіп, мұқият тыңдап алдыр. Есептер қиыншылығы жоқ, бірақ түсіну керек та балдар міне. 2 секунд. Теңдеу жаз, теңдеу дегеніміз өрнек табамыз біз. Қандай? Енді міні табамыз. Ізделін, міні өрнек біз деп атырмыз. Шешуі. Балдар, өрнекті іздеген кезде біз бірденнен тестің жауабына қараймыз. Қарандар, синуспен берілген ғой. Демек синуспен іздейміз. Синус, косинус, синус екеуі гармоникалық тербелістер сипаттайтын нелер. Функциялар. Сондықтан да біз x тең деп жазамыз. X ем жалпы түрін. Жалпы түрі омега т. Денен тербес болу деп. Омега т плюс фи 0 деп айтып үйретіп жатырмын. Енді x тең міне. Максимал мәні. Максителерің тербе амплитудасы 4. Оны біз міне жаздық 0,04. Синус. Омега дегеніміз балдар. Период берілген ба? Міне период берілген ғой. О, біз енді осы период берілсе, периодқа байланысты омеганың өрнегін жазамын. Міне жаңа айтылғандай. Т ол тұра береді. Егер де бастапқы фаза туралы ештеме айтылмаған, онда ол 0 деп есептейміз балдар мен. Болды. Енді есебіміздің жауабы шыға келеді қазір. 0,04 синус 2 пи. Периодымыз қанша еді? 2-ге т тең міне. 0,04 синус пи т. Қайсы жауап? Е варианты. Міне. Е варианты шықты балдар. Сонда период берілсе, ең бірінші біз мынау омеганың екі формуласын есімізде сақтаймыз. 2 пи бөлінген т, 2 пи нью. Келесі есебіміз балдар. Гармоникалық тербелістің 2 секундтан кейінгі фазасы пи бөлінген 6. Пи бөлінген 6. Берілген. Пи бөлінген 6 болса, 3 секундтан кейінгі фазасы пи бөлінген 2 болса, бастапқы фаза неге тең дейді? Жазамыз. Берілген. Фи т 1 2 секунд. Фи 1 пи бөлінген
Алты фаза. Фаза дегеніміз бұрыш деп атырм балдар. Фаза деп айтады, омега Т плюс фи ноль дейді. Т2. 3 секунд. Енді фи 2. Пи бөлінген 2. 90 градус дегенде балдар, сонда 30. Табу керек біз. Нені? Бастапқы фазаны. Фи бастапқы міне. Тең 0 нүктесінде. Енді біз фаза дегеніміз балдар. Ол өрнегі мынандай болатын. Омега Т плюс фи 0. Осы бізде не балдар? Фи фаза мына өрнек. Осыны біз жеке-жеке жазамыз енді. Омега дегеніміз міне циклдық жиілігі. Ол өзгермейді. Бізде уақыт өзгеріп тұр. Т1 қосу фи 0 ол бастапқы фазасы тұрақты. Фи 1 болады. Омега Т2 қосу фи 0 фи 2 болады. Міне осы берілген шама бұлар балдар. Міне осылар берілген шама. Енді біз не істейміз? Біз мынау теңдеулер жүйесін шешеміз. Орнына қоямыз. Міне мына жаққа көшейік балдар, жоғары жаққа. Омеганың өзін жазамын. Т1 дегенім менде 2 қосу фи 0 ол пи бөлінген 6. Міне. Ал омега көбейтемін 3-ге, міне Т2-ге 3-ті қойып атырмын. Қосу фи 0 пи бөлінген 2. Есептің шарты бойынша осы теңдеулер жүйесін шешеміз. Бұл қандай теңдеуге ұқсайды балдар? Бұл 2x қосу y тең пи бөлінген 6. Мәселен кез математикаға кішкене ұқсатып жазып атырмын. Теңдеулер жүйесі естеріңе түседі ма деп балдар? Міне пи бөлінген 2. Міне осындай теңдеу шеше саламыз. Бұндай теңдеулерді біз қосамыз, болмаса азайтып орын алмастыру тәсіліміз болсын. Енді не істейміз? Екінші теңдеуден бірінші теңдеуді азайтып тастаймыз. 3 омегадан 2 омеганы алып тастаймыз міне. Сонда омега қалады. Мына адамнан азайтсақ, фи 0 мен фи 0 жойылады. Сонда омега тең. Мына екінші теңдеуден бірінші теңдеуді азайтып атырмын балдар. Омега тең пи бөлінген 2. Азайтамын пи бөлінген 6. Міне азайттым. Мына филер жойылып кетеді азайған кезде екеуі тең болғандықтан. Сөйтіп 2 пи бөлінген 6 қалады да. 6 пи бөлінген 3. Омеганы таптық, пи бөлінген 3. Енді осы омеганы апарып орнына қоя саламыз. Міне бірінші теңдеуге қоя салайық. Міне 2 омега. 2 омега қосу фи 0 тең пи бөлінген 6 дегенге біз омеганың орнына пи бөлінген 3 әкеп қоя салайық. Міне 2 пи бөлінген 3 қосу фи 0 тең пи бөлінген 6. Осыдан фи 0 табамыз балдар. Фи 0 пи бөлінген 6-дан минус 2 пи бөлінген 3-ті алам. Мынаға 2-ден мына жерге міне мынаға неш береміз? 2 береміз міне. Пи минус 4 пи бөлу 6. Сонда 3 минус 3 пи бөлінген 6 минус пи бөлінген 2. Енді жауабына қарасақ балдар, жауабы тесттің міне вариантына қарасақ минус пи бөлінген 2 міне а жауабы болады екен. Міне а жауабы балдар, міне а жауабы. Енді демек фаза дегеніміз бұрыш дегенге келді бұл есеп балдар. Фаза дегеніміз бұрыш. 8-ші есеп міне.
Материалық нүктенің гармоникалық тербелісінің теңдеуі берілген қозғалыс басталған екен 0,5 секунд уақыт өткендегі үдеуін табыңдар дейді. Енді бізге біз мынан айтамыз балдар. Берілгені не беріліп тұр? Мынау теңдеу беріліп тұр. Теңдеу беріліп тұр. Біз осы теңдеуден берілген жазып алайық қана. Бізге теңдеу беріліп тұр міне. Жазайын қазір. Теңдеумен жұмыс істейміз ғой. Тез-тез қана міне жылдамырақ 2 пи т деп жазып қояйын. Метрмен беріліпті. Енді осыны біз жылдамдық табамыз. Үдеу дегеніміз бірінші жылдамдық таба. Т тең 0,5 секундтағысын деп тұр балдар. 0,5 секундтағы несін тап дейді? Үдеуін сол шамадағы. Біз енді үдеудің табу керек. Үдеу әрпімен белгіленетін балдар. Үдеудің формуласын біз жақсы білеміз. Ну, жаққа шешуін жазайыншы міне. Үдеу. Жылдамдықтан бірінші туынды аламыз. Бір ту аламыз. Бір ту. Бірінші туынды аламыз. Енді ал жылдамдық дегеніміз. Осыны ескеріңдерші балдар. Міне ығысудан бірінші туынды аламыз. Демек үдеу дегеніміз. Үдеу дегеніміз. Мына берілген x-тен 2 рет туынды ал деп отырмын. 2 рет туынды алыңыз дейді міне. 2 рет туынды аламын мен. Уақыт бойынша. Ал енді туындыны орындаймыз балдар. А тең бірденінен үдеуді іздеуге кірістім. Мынау берілген функциядан мына берілген тәуелділікті туынды аламын мен. 4 синус 2 пи т. Осыдан туынды аламын балдар. Туынды күрделі функцияның туындысы. Мында күрделі аргумент 2 пи. 4 болады. 2 пи көбейтіледі. Синустың туындысы косинус. Аргумент өзі қалады. Міне. Тең. Аргумент өзі не істеді балдар? Қалды 8 пи. Тең. 8 пи косинус. 8 пи косинус. 2 пи. Та болды. Міне. Бұл бір туынды алдым ба? Енді осыдан тағы да бір туынды алам балдар. Неге? 2 рет туынды ғой. 2 рет туынды. Енді а тең. 2 пи мына жерге келеді. Косинустың туындысы. Енді минус синус болады. Сөйтіп бізге 16 пи квадрат. Міне. Синус болады енді туындысы да бұл. 2 пи т. Міне синус пи квадрат 2 пи т. Енді не істейміз? Енді берілген уақытты 0,5 секундты мына уақытқа қоя қоямыз балдар. Қоямыз да. Қоямыз да. Табамыз. Берілген уақыттың орнына қоямыз балдар. Орнына қоямыз. Ал қояйық. Басқа паста мен түсінікті болсын деп жазайын деп атырмын. А тең минус 16 пи квадрат синус 2 пи. Ал енді уақытта келем 0,5 секундты қойдым. Соны мен 0,5-ті қойсам пи болады екен міне тең. Минус 16 пи. Келесіңдер ғой балдар міне. Косинус. Бірінші синустың туындысы косинус шықты міне. Ал косинустың туындысы қайтадан синус минус таңбасымен. 16 пи квадрат. 2-нің жартысы пи. Синус пи болады. Синус пи балдар 180 градус деген сөз. Синус 180 градус бұл. Бұл синус 180 градус. Ол 0-ге тең. Демек, мұны 0-ге көбейтсек, 0 болады екен. Жауабымыз. Жауабымыз. Д жауабы міне. Д жауабы. Д. Д варианты.
белгілеп қойыңдар балдар. Демек, осында есеп келсе, онда біз туындыны да пайдаланады екеміз. Міне соңғы есебіміз бұл тақырыптық тестеріміз. Синусоидалық тербеліс өзі айтып тұр. Синусоидалық тербеліс жасаған нүкте мынандай фазада 2 сантиметрге орын ауыстырады дейді. Тербеліс тепе-теңдік жағдайынан басталады, тербелістің амплитудасы дейді. Енді біз былай деп жазамыз. Фазасы берілген екен. Берілген. Фазаны фи дейміз балдар. Пи бөлінген 6 міне. Осындай фазада бұрыш қой. Фаза дегеніміз бұрыш. X ол амплитудасы емес мынау. Мынау жаңағы мынау қандай лездік мәнді x өзгеріп отырады ғой бүйтіп тербелген кезде. Сондағы x-іміз 2 сантиметр екен. 2 сантиметр екен. Демек 2 сантиметр 2 сантиметр екен. Хорошо. 2 сантиметр болса табу керек. Амплитуданы табу керек. X максимумыз ол амплитудасы. Енді біз шешуі балдар міне. X деп синус ойдалық деп тұр міне. Синус ойдалық десе xm синуспен белгілейміз. Синус омегаты плюс фи 0 деп жазамыз да балдар. Фи 0 деп жазамыз да. Ал мынау фаза. Міне осы фаза беріліп қойған. Қанша? Пи бөлінген 6 деп. Соны осы жаза қоямыз міне x-тен. X максимумымыз біздің сантиметрмен берілсе, сантиметрмен жазайық. Сонда жауабы x-тің сантиметрмен шығайын деп тұр. Синус пи бөлінген 6. Мына фаза ғой, бұрыштың орнында тұр да, балдар міне. Бұрыштың орнында тұр. 30 градус деген сөз. 30 градус та бұл. Синус 30 градус. Пи дегеніміз 180 ғой, балдар. Оны 6-ға бөлсек 30. Ол 2-ден 1. Сәл естеріңіз шығып қалса деп айтқаным ғой. X тең 2-ден 1. 2 көбейтіп, так, мына X максимум. Сонда X тең 2-ні, так, X максимум көбейту 2-ден 1 болды ғой сонда міне. X максимум, X максимум 2 деп қойыппын. 2 емес, X максимум балдар бұл. 2 емес, кешіріңдер. X максимум. X максимумымыз. Бұл амплитудамыз біз балдар. Ал керісінше мынау бізде 2. Көрдіңдер ме? Болады. Міне 2 тең. Міне X тең. Бірінші формуласын жазып алайық. Міне шыққан. Көрініп тұр. Өздеріңізде мына ручкаларымыз алынбай жатыр ғой. XM 4 шығайын деп тұр ғой. Байқап тұрсыңдар ма? Шығарып қойған балдар болса міне X-тен. XM-ді көбейтемін. Нешке балдар? 2-ден 1-ге. Сонда X-іміз 2 болатын болса X максимумымыз 4 сантиметр. Мынау 2, 2-ні 2 көбейтем, 4 сантиметр. Міне 4 сантиметр. Демек бізде балдар Б жауабы екен, Б варианты екен. Міне Б варианты екен балдар. Сонымен біз тақырыптық тестерге тоқталды, қайталады, гармоникалық тербеліс дегеніміз не екенін. Тақырыптық тестерге тоқталдық. Енді осы тербелісті жүзеге асыратын құралдар жайлы кішкене айтайық балдар. Міне. Тербелмелі жүйелер деп жазып алыңдар. Тербелмелі жүйелер. Тербелмелі процестер жүзеге асатын құралдарды тербелмелі жүйелер деп атаймыз. Анықтамаларын деп атаймыз. Ауырлық күшінің әсерінен тербелмелі қозғалыс жасайтын материалдық нүкте міне. Іліп қойғанбыз міне мына жіпке, міне тербеліп жатыр. Әткеншек болмаса
Urşka çiğle deyimiz bolmasa mini terbeli batır mini periodlu türde. Bunu matematikalık mayatnik deyimiz. Işkı küşterge ağırlık küşü jatat baldar. Jäne jiptin serpimdilik küşü jatat mini işkı küşterge. Işkı küşterinin aserinen terbelet dep anıktama berdik koy. Endi jalpı aser etetin küş ağırlık küşü mini. Ağırlık küşü aser etetin küş. Ağırlık küşünün aserinen ne isteydi? Terbe ledi. Mine ağırlık küşünün aserinen istep atır. Terbeli batır. Endi el uzunduğu matematikalık mayatniktin uzunduğu. Al mınau bitip terbelgen kezde mınau buruş ауытқу бұрышы bitip ауытқыйды максимал мәнге ауытқыйды болмаса азғантай мәнге ауытқыйды міне ауытқыйды. Мынау формулаларды жазып алыңдар. Ертең осы математикалық маятниктің біз энергияларын келесі сабақта есептеген кезде мынау теңдіктер бізге керек. Үш бұрышқа қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы синус дегенді білдіретін дейді. Оны қазір тоқталмаймыз, бірақ бізге қазір бізге есепке гармоникалық тербелістер сипаттау үшін мына формуласы керек. Периоды. Периоды t 2 pi l бөлінген g деп белгілеп қойындаш болды мына формуланы. 2 pi бөлінген l бөлінген g. Ал міне жаңа біз қарастырған гармоникалық тербелістің теңдеуі екен. Дәл осындай заңдылықпен тербеледі. Математикалық маятник. Бұл математикалық маятник. 2 pi l бөлінген g түбірдің астында. Балдар. Келесі енді механикалық тербелісте бізде серпілі маятник қарастырылады балдар. Серпімді салмақсыз серпе, бұны серпеміз. Жүктен және жүктен тұрады міне. Жүк массасы болады да жүктің. Міне массасы жүктің. Міне массасы серпілі маятник деп аталады. Міне формуласын жазып алыңдар балдар. Мынау нью. Мына нью қайдан шықты? Нью былай шықты. 1 бөлінген t деген формуладан шықты балдар нью. Мынаны былай етіп те жазуға болады. Есептерде көбіне қолданса 2 pi міне алымына көбейтіліп тұрады. M бөлінген k деп. Сонда не 1 бөлінген? 1 бөлінген k ғой. 1 бөлінген t ғой, яғни жиілік пен период өзара қандай шама балдар? Өз ара кері шама. Міне сол соны пайдаланып біз нақты түрлендірген. Қалай шықты бұл формула десеңдер, қазір міне қазір түрлендіріп кішкене кішкене уақыттарыңызды алып, мысалы орнына біліп білетін боламыз да балдар. Қандай неден шыққанын. Так. Ал енді жазайық міне. Мынау жиілік екен. Міне жиілік. Ол 1 бөлінген t екен балдар. Міне 1 бөлінген t. Мынаны аударамыз да. Сонда k алымына кетеді. 2 pi. Мынау k түбірдің астында. M былай кетеді. Міне 1 бөлінген 2 pi k m. Жиілік. Енді k-ны табу үшін мына жерден k-ны табатын болсақ, мына бірінші формуладан k-ны табатын болсақ, түбір астында болады да k. Түбір астында k. Мына формуладан тапсақ балдар міне. Ол 2 pi. Түбір астында 2 pi. Түбір астында m бөлінген t-ға. Міне периодқа. Ал бізге k керек. Екі жағында не істейміз сонда? Квадраттаймыз. Міне. Бағдар балдар. Квадраттаған кезде k, міне k шықты. Міне k. 2-нің квадраты 4. Мынау pi квадрат. Мына квадраттан құтылып кетеді. T квадрат болады. Мына формуланы дәлелдедік қалды. Осы жерден енді массаны табатын болсақ, түбір асты m тең мынау бірінші формуладан. T көбейтілген. T
түбір асты К. Түбір асты К. Бөлінген 2 пи ем. А, 2 пи. Осының екі жағында не істейміз енді? Түбір болғандықтан ква дыраттағаннан шығып тұр балда. Сонда міні ем. Ем түбірден құтылды. Мынаның квадраты К түбірден құтылды. 4 пи квадрат. Міні осылай қорытылған. Енді азғандай бір осыларды пысықтап тесте келетін есептерге тоқталайық. Бір екі есептерді пысықтап түсіндіріп кетейік балдар. Түсіндіріп алайық. Түсініп алайық. Болды мен. Енді ұзындығы 2,45 метр математикалық маятник тербелістің амплитудасы бастапқы фазасы болса, мынандай 0 болса, қозғалыс теңдеуі қалай жазылады дейді. Қозғалыс теңдеуі бірденінен міне ел берілгендерінің астын сызып қояйық балдар. Міне ұзындығы деп тұр, фи деп өзі берілген болып жазылып тұр ғой. Біз шешуінен бастай берейік міне. Бұл қозғалыс теңдеуі қалай? Синус және косинус заңдылығымен жазылады. Міне соны жазамыз қазір. X тең X максимум. Енді косинуспен жазамыз ба, синуспен жазамыз ба? Оны мына жерден қараймыз. Мына жауаптарына тесте қалай беріледі? Сонымен жазады екенбіз. Демек бізге қазір косинусты жазу керек болады екен. Міне себебі жауабы косинуспен беріліп тұр. Так, омега т плюс фи ноль. Болды. X деймін. Мына 1 метр 1-ді жазамын. 1-ді жазбай ақ та қой қолып, бірақ қазір түсіну үшін 1 қайда кетті демей. Косинус. Мына 1 метр ма? Мына жерде 1-1-1 косинус так косинус омегаты. Бұл 1 метрің мына жерде 0,01 сантиметр ау мынау. Мына сантиметр балдар. Себебі 0,0 көреміз қазір. Берілгенін қалай жазылған косинус. Бізге не берілген? Ұзындығы берілген. Сондықтан біз былай етеміз балдар. Омеганың орнына 2 пи бөлінген не дейміз? Т. Қосу 0 дейміз. Келістік қой. Так, X дейміз. 1. Мына сантиметрмен берілген болса керек. Мына жерде қазір өзімізді бит табуға кетіп опечаткасын табуға алуымызға болады бұлдар. Косинус міне. Енді 1 сантиметр, x-тен 1 сантиметр и 1 көбейтілген косинус 2 пи тұра берсін. Біз математик қандай маятник бұл? Математикалық маятник. Математикалық маятник болса, онда жаңағы көрсетілген 2 пи ел жи бұнда кетеді балдар мені. 2 пи бөлінген жи. Оны қалай таптық? Қазір түсіндіремін. Т тең математикалық маятниктің периоды. Бөліп жаздым балдар түбірді. Сөйтіп бөлген кезде мынау жи алымына көтеріліп кетті. Көбейтемін міне. Мына жерде т болу керек. Ұмытып барамыз міне, ұмытпауымыз керек. Тең. 2 пи мен мына жақшаны жабамыз. 2 пи мен 2 пи кетеді. Дейміз мынау. Енді мынау сантиметрді біз метрге айландырамыз балдар. Қазір көреміз міне сантиметрді метрге айландырамыз. 0,1 метр. Косинус G дегеніміз міне G түбір астына жаза берейік. G екеуі де бір түбірге жазуға болады. Көбейтеміз Т-ға міне. Енді қарап тұрсақ G-ді 9,8 деп алған болса, оны ұзындығына амплитудасы 1 метр, ұзындығы 2,45-ке бөлсек міне. 9,8 бұл тең 0,01 міне
9 bütün 10'dan 8'di bölüyümüz baldar biz. Neşke? 2 bütün 100'den 45'ke. 4. Sonda kosinus 9 bütün 10'dan 8 metr sekund kvadrat erkin tüsüü debi 2 bütün 100'den 45 Mına jerde 4 bolat baldar. Tiyen 0, 0, 1 kosinus tübir astından 4 köbeyt otta. 4'ten 2 şıqat baldar. Sonda 0, 0, 1 kosinus 2 t. Kay variantı eken? Kos 0, 0, 1 kosinus 2 s variantı eken. Kelistik koy baldar. S variantı eken. Demek mine nege köngül bölüümüz kerek eken? Omega'ga. Omega meselenin barlığı mınau omega'da eken baldar. Omega jiylik berilse, mine periodtı matematikalık mayatnik berilse 2 pi l g dep jazamız mine. Al serpeli mayatnik berilse onda başkaşa 2 pi m k dep. Kelesi esep baldar. Kelesi esep. Uzunduğu 60 terbiyeli şasaydı deydi. Al, kança terbiyeli şasaydı deydi. Endi qarandar, berilgen el teng. En ay, uaqıt. Jalpı, bu period emes, jalpı 60 sekundda kança terbiyeli şasaydı deydi. En. Tabamız. Endi, periodtın Мынандай анықтамаға сәйкес формуласын жазамыз. Т бөлінген n деп. Енді, ал бізде период міне математикалық маятниктің периодын жазамын балдар міне. 2 pi l g деп. Міне. Енді осы екеуін етіп теңдіктің сол жағы тең, оң жағын теңестіріп жіберуге болады балдар. Теңестіріп жіберем. Т бөлінген n 2 pi tübir astında el bölük jaza salayın balda bölümün jiyığa osı jerden biz mına endi taba koyamız köründer mi en ten en ten t time köbetim tübir astı g bölük jazbasaq da boladı eken bölümün 2 pi tübir astı el 2 pi tübir astı el t 60 bölümün nege baldar 2 pi ga endi mınau g degen 9 bütün 10'dan 8 mınau el 2 bütün 100'den 45 mine 9 bütün 10'dan 8'di bölemiz 2 bütün 100'den 45'ke 4 2 bütün 100 sonda kıskartatın bolsaq 4'ten 1 bolat da baldar teng 60 ben 2 62 6 bütün 100'den 28'ke 60'da 2 pi Мынадан так 9 бүтін 10'dan 8 екеуін қысқарттық та балдар. 9 екеуі бітіп қысқарса 4 болады екен міне. 2 бүтін 100'ден 45 міне. 4'ten 2 шығады. 2 2 мен 2 не істейді енді? Тағы да қысқарады. 60'ты 3 bütün 100'den 14'ke bölemiz. 60 bölemiz 3 bütün 100'den 14'ke. 14'ke 19 şıqat mine. Jawabı B. B variant. N ten 19 terbiyeliş jazay degen boldar. Mine. Endi bu sınday da esepter keledi. Kelesi esebimizdi qaraymız. Кешіріңдер,
Sıkılıp gidiye veredim bolup kaldı. Tak, şimdi matematikalık mayatik kozğalıs teñdeuü osınday bolıp berilgen 0,1 0,1 sinüs terbiyestin periodun dap deyt. Terbiyestin periodu min qalay tabamız baldar? Terbiyestin periodu mine omega'da boladı mine. Tabu gerek t. Matematikalık mayatikte. Sonda bizde berilgen omega deyip yazamız. Omega 2 pi 2 pi geten radian sekund deyip koysaq da bolar. 2 pi deyip alıp kete berdi. 2 pi. Endi osu omega'nı jayamız biz. Omega 2 pi bölüngen t. Mine mına formulası. Meselenin bäri omega'da eken baldar. T teng 2 pi bölüngen omega. Mine orna ausıra saldım. 2 pi bölüngen 2 pi. Bir bolatta. Bir t degenimiz ol period bir terbiyeske ketken uaqıt. Znaçy sekund ben belgilenet. Mine t teng 1 sekund degen s javabı eken. S variant. Kördüñizder mi baldar men? Sonda mınanday teñdeudiñ işinden mına teñdeu berilse biz osının işinden bilüwimiz kerek eken. Mınau maksimal, amplituda, bastapkı faza, mına cikldik jiylik, mına ıgısuwı dep. Kelesi bizdiñ terbermeli jüyemiz baldar. Kelesi terbermeli jüyemiz bizdiñ. Келес тербелмелі жүйе серіппелі маятник. Серіппелі маятник. Серіппелі маятникте бізде не берілген енді мына жерде? Масса берілген. 9 килограмм. Қаттылығы, қатаңдығы деп айтамыз. Қаттаңдығы 100 ньютон метр. Тербелістік меншікті жиілігін табыңдар дейді. Омеганы табады екенбіз балдар міне. Омега сұрақ. Енді омеганың шешуі. Омега бізге тур қазіргі міне 3-ші есептегідей 2 пи бөлінген не деймін балдар? Тын алам да периодты. Ал период серіппелі маятникте 2 пи ем к міне. Енді осы периодын таба қояйын. Мен бірінші периодын тауып ала салайыншы балдар мен. 2 пи ем бізде 9 мынау 100. 9-дан 3 шығады, 100-ден 10 шығады. 2 пи турасынан 3, мына жерден 10 шықты. 6 пи бөлінген не балдар? 10. 6 pi bölüngen 10 boldı. Endi bizde tını taptım oy men endi. Sonu kazır endi bitip kıskartasak da boladı. Kıskartısı gelip durgan bolsa. 3 pi bölüngen 5 sekund boldı men. Period. Endi mına periodun oran aparıp koyamın. Omega. Mine, omega. 2 pi alımında. 3 pi bölüngen 5. Mine 3 pi periodqa bölüp atırım baldar. 3 pi bölüngen 5-ke. 5 alımına çıkıp ketedi. 2 köbeytilgen 5 pi. Pi'di kazır kıskartam. 3 pi. Mine. Sonda 5 köbeytilgen 2 5 pen. Mine. 2 men 5 min. 2 men 5 көбейтіліп кетті 10. Пи мен пи кетеді. 10-ды 3-ке бөлсек 3,3 болады да, балдар. 10 бөлінген 3. Міне. 10 бөлінген 3 3,3 секунд минус 1 дәрежелі. Қай жауап екен? С жауап екен. Міне осымен балдар сабағымыз аяқталды. Біз механикалық тербелістерді бүгін қарастырдық. Механикалық тербелістердің гармоникалық тербелістеріне тоқталдық.
гармоникалык тербелистер синус жана косинус саңгылык менен сипатталат экен. Жана эле мине мындай xm синус омегаты косу фи 0 болмаса xm косинус омегаты косу фи 0 деп. Сону менен математикалык маятниктин тербелис периодун карастырдык жана серпели маятникти келеси сабагымызда тагы да ары карай жалгастырабыз. Sağ olunuzlar.